Arma ardaqtı körermen. Bir qulama xalqın janın tüsüngün kelse muzikasın tıngda degen eken. Küy qazaqtın jan sırı, asıl armanı. Erte zamanda köşpelilerdin köngülüne jıvanış bolıp, ruhtandırgan ömürşen küylerdin taqırıbı da san alvan bolğan. Bugünkü küy kerven qazaqtın küyşi kompozitorlarının әйел затына арқау еткен күйлерінің айналасында болмақ. Құрманғазының күйі Айда бұл Айжанай орындайтын сонау батыс өңірінен келген күйші Едіге Набиев. Әледіке, жаңағы күйіңізге мыңда бір рахмет. Құрманғазының бір керемет күйлерінің біреуі ғой. Осы менде бір сұрақ бар. Осы жаңа Айда бұл Айжанай деп тарттыңыз ғой. Иә. Енді осы мынау Айжан қыз деген атақ сол күйге байланысы бар ма? Сол Айжан ба? Сол Айжан қызға арналған күй. Иә, Айжан қыз күн жан қыз деген мына орданың айналасында кезінде мына хан кезінде бар кезінде Құрманғазы Дәулеткерейге сәлем беруге келеді ғой. Дәулеткерей Құрманғазыдан үлкен екі әңгіме дүкен құрып, содан Дәулеткерей айтады, осы жақын жерде осындай күйші Айжаңыз деген қыз бар, барып қол алсын, қарап сынап білейік дейді ғой. Сосын екеуі барып Айжаңыздың үйіне барғаннан кейін Дәулеткерей екеуі, Құрманғазы екеуі барып Айжаңызды тыңдап, иә, бұл Ахмет Жұбановтың кітабында жазылған тарих, соны айтып отырмын. Барып сонда Ахмет Жұбанов атамыз айтады, күй жәрмеңкесі болды деп. Үш кеше айдай күй тартысады. Содан ең соңында Құрманғазы айтады, аға, қызымыз бұлбұлдай сайрап тұр екен, мен қойыма бір күй келіп отыр, соны тартып берейінші дейді. Содан күйді Құрманғазы тартқаннан кейін тартып шығарады.
Дәулеткерей айтат, "Онда бұл кейдің атын көзіңіз қойыңызшы" дейді ғой, Құрмағазы Дәулеткерей. Дәулеткерей айтат, "Бұл бұлай сайрап тұр ғой, шыны мен де. Бұл кейдің аты Айда, бұл бұлай Айжанай болсын." Ох, шыны. Содан осы ғой Құрмағазының күйі атын қойған Дәулеткерей Айда, бұл бұлай Айжанай. Шығармашылық жолында үлкен табыс тілегім келіп отыр. Осылай келе беріңіз, амандықпен кездесейік. Мың да бір рахмет. Қазанғап өнер сапарымен Қарақалпақ елінде болып, Балжан деген сұлу қызбен танысады. Уәли деген байдың 15 жасар қыз екен. Балжан да Қазанғапты ұнатып, екеуі ел аралап бірге жүреді. Ақырында бір-бірімен қимастықпен қоштасып, сонда Қазанғап айналып, соған мені күт дейді. Бірақ арада 3 жыл өтіп кетеді. 3 жылдан кейін Қарақалпаққа қайтып келген Қазанғап Балжанның ұзатылу тойының үстінен бірақ шығады. Сонда Балжан, менде не жазып бар дейсің? Қыздың өмірі қызғалдақтай келте емес пе? Аға, деп, сіз айып менен емес, сізден дейді. Сонда Қазанғап, айып менен деп, кешірім сұрап, домбырасын алып, 18 жасар Балжан қыз деген күйін орындаған екен. Қыздарбек кезекті бір сапарында Еркеш деген қызбен күй тартысады. Қыздарбек ұстазы Итаяқтың
қалт арысы қалың 12 тармақ атты зарында басқан кезінде қыз домбырасын іргеге сүйей қойып үнсіз ғана тағзым етіпті. Арада көп жылдар өткесін күші сол ауылға тағы жол түсіп келеді. Баяғы өзін тәнт еткен сұлуды іздейді. Оның тұрмысқа шығып кеткен естіген соң «Сылқым қыз» деген күйін шығарып орындаған екен. Ал енді осы күйді Асел Алинаның орындауында тыңдап көрелік. Өлеген Момбековтың «Салтанат» атты күйі ана мен баланың арасындағы ізгі махаббатқа, сағынышқа толы күй. Күйшінің жұбайы Перінеш мезгілсіз дүние салғанда күйшінің артында 6 баласы қалған екен. Бірде кенже баласы Қайрат «Салтанат» деген кішкентай әпкесін ойын үстінде жылатып алады. Сонда кішкентай «Салтанат» інісінің тентектігіне ызаланып, «Апама айтам, апама айтам» деп боздап жылай жөнеледі. Сәбиінің жалғыз ауыз сөзі Төлегеннің жан дүниесін қозғап кетеді. Күйші кішкентай Салтанат қызын алдына алып отырып, күймен жұбатып шығарған күй ел арасында осы Салтанат атанып кетеді. Енді осы күйді Шертпе күйдің шебері Білал Ысқақовтың орындауында тыңдап көрелік.
Маңғыстаудың жеті қайқысының бірі сүгір күйші Сам деген ағасының үйіне қонаққа барады. Әйгілі өнерпаз келді деген соң ағасы мал сойып, қазан көтереді. Алыс жолдан шаршап келген күйші сәл тыныққаннан кейін қолына домбырасын алып, бір күйден соң бір күйді тарта береді. Сонда қазан ошақтың басында жүрген Самның әйелі Күнтай аты күйге елтіп, бүкіл дүниені ұмытып, ес алғандай болып отырады. Бұны сезген есір тағы да тосындан бір күй тартады. Сонда Күнтай елеп отырған қамырын жерге түсіріп алыпты дейді. Бұған риза болған ағасы Сам, шырағым, саған әбден ризамын, бұл күйіңнің аты Күнтай болсын депті. Ал енді осы күйді талантты домбырашы Таңат Сәденовтің орындауында тыңдап көрелік. Келіншектерге арналған ғажайып шығармалар домбырада өте көп. Соның бірі Дәулеткерейдің «Жеңгем сүйер күйі». Бұл күйдің «Көркем ханым» деген тағы да бір аты бар. Дәулеткерейдің бәйбішесі сұлу және ерке болған екен. Сол бәйбішесіне Дәулеткерей бір жақсы күй шығарып, саған арнадым депті. Алайда төренің бәйбішесі күйді ұнатпаған көрінеді. Сол кезде үйге кіріп шығып, қызмет қылып жүрген Дәулеткерейдің бір жақсы көретін жеңгелерінің бірі әңгімені құлағы шалып қалып, «Төре қайным, ерке тотайыңның кәдесіне жарамай қалған бұл күйді маған сыйла» депті. Сонда Дәулеткерей біраз ойланып отырып, «Олай болса, бұл күйдің аты «Жеңгем сүйер» болсын» деген екен.
Өзінің әйгілі күйшісі Досжан бір ауылға қонақ боп барады. Қасындағы жігіттері сол ауылдың қыздарына қырындап, ал қыздары жігіттерге әзілдеп берген жауабын көріп, соны домбырасына алып күй көтерген екен. Досжанның қыпың деп аталып кеткен күйін сазген сазы ансамблінің орындауында бірге тыңдап көрелік. Қадірлі көрермен, бүгінгі күй керуен бағдарламасы қыз келіншектер арқау болған күйлерге арналды. Күй керуен бағдарламасынан көз жазып қалмаңыздар. Келесі кездескен шағайын.